Ассалаумағалейкум, рахматулла, құрметті үлескерлер! Иншалла, осы сторисымызға кіріп, белсенді қатысып отырғаныңыз үшін рахмет. Қазір көптеген жоспарлар бар, соның ішінде кооператив ең жаңағы в приоритете дейді ғой, ең маңызды етіп алдына қойған нәрсе биыл енді құрылыстар бастау. Жайлап қазір Орал қаласында жер бар, Шымкент қаласынан бір жерлер шығып жатыр, Алматы, Астана деген төрт основной қаладан. Өйткені осы төрт қалада адамдар көп, өте белсенді адамдар, яғни сондықтан осы төрт қаладан бастағымыз келіп отыр. Көптеген тағы да алда қызық қызық жобалар, жоспарлар бар, сіздермен, иншалла, бөлісіп отырамын. Қалыңыздар, көріңіздер, бірге болайық, ағайын. Ассалаумағалейкум, рахматулла, құрметті үлескерлер! Тағы да осындай бір жоспар бар. Осындай сұрақтар келіп жатыр: бұл қандай, заңды, заңсыз, қандай кооператив дегендей. Соған бір арамыздан, арамыздан дегенде